Шығыс Қазақстандағы Алтай ауданы Бұқтырма кентінде 30 жылға жоқ күрделі жөндеу көрмеген мектептің төбесі биыл жаңартылатын болды. Осы көктемде эпидемиологиялық мамандар аталған нысанның жағдай мәз еместігін айтып, білім бөлімінің үстінен сотқа шағым түсірген болатын. Тіпті ғимаратты мүлдем жауып тастауды талап етті. Өйткені төбесінен суы сорғалаған мектептің мәселесі жыл сайын кейінге шегеріле берген. Биыл білім ошағына жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы арқылы күрделі жөндеу жүргізіледі. Жаңа Бұқтырма кентіндегі нөмір 2-ші мектеп жабылудың аза қалында тұрған еді. Санитарлық мамандар қауіпті жағдайда тұрған мектептің мәселесі шешілмей жатқан соң, жергілікті білім беру бөлімін сотқа бергенді. Дегенмен екі тарап арасындағы дау ұзаққа созылмай осы мамыр айында аяқталды. Өйткені мектептің төбесін жөндеуге қаражат табылды. Ол қаржы жұмыспен қамту 2020 бағдарламасымен бөлініп отыр. Межрайонный экономический суд – это факт. Ауданаралық экономикалық сот болды. Өйткені талай жылдан бері осы мектептің төбесіне күрделі жөндеу жасауға бюджеттен қаражат табылмай ақ қойды. Ал жай жамап жасқау жұмыстарынан нәтиже болмады. Енді мінекей сотта жеңдік десек те болады. Себебі ақыры арыз шағымымыз қанағаттандырылды. Осылайша білім ордасының төбесін толық жаңартуға 43 миллион 500 мың теңге бөлінді. Өйткені жөнделетін аумақ та үлкен, 3 шаршы километрге жуық, жұмыс та жетерлік. Алайда осы жерде еңбек етіп жүргендер үшін бұл еңсерілетін шаруа көрінеді. Төтенше жағдай кезінде Өскеменде жұмыссыз қалдым. Осында туыстарым тұратын. Қазір мінекей еңбек етіп күн көріп жатырмын. Мектептің төбесі сұмдық жағдайда болды. Енді бәрі басқаша болады. Кенттегі мектеп қана емес, мәдениет үйде мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрді. Жарты ғасырға жуық күрделі жөндеу жасалмай, жайғана жамап жасқау жұмыстары жүргізілген ғимараттың кетеуі кетіп тұрған еді. Енді барлығы жаңартылады. Әсіресе әрі шараларға арналған зал өзгеше сипат алмақ. Туристер көп келетін кент үшін бұның орны бөлек. Всем хочется приходить в красивое современное помещение. Бәрі де әдемі, әрі заманауи ғимаратта отырғысы келеді. Бұл Бұқтырма кенті туристер көп жүретін орын. Сондықтан мұндай маңызды өзгерістер бізге ауадай қажет болғаны рас. Мемлекет бұл шаруа үшін 39 миллион теңге бөлді. Бүгінгі күні ауданда жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 1,4 миллиард теңгеге 47 инфрақұрылымдық жоба іске асырылуда. Көптеген азаматтар еңбек көзін тапты. Жалпы 439 жұмыс орны ашылды. 200-ден астам адам жұмыспен қамту орталығының бағыттауымен келді. Сөйтіп Алтай ауданда мемлекеттік бағдарлама қолдауымен бірден екі мәселе шешімін тауып жатыр. Жұмыссыздар жұмысқа орналасып жатса, халыққа сапалы қызмет көрсету үшін әлеуметтік нысандар рет-ретімен жаңартылуда. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24.